Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Мен Хамза атындағы нөмір 108-ші жалпы орта білім беретін мектептің физика пәні мұғалімімін. Бүгінгі сіздермен қарастыратын сабағымыздың тақырыбы электр тогы, ток көздері, ток күші. Бүгінгі сабақта сіздер электр тогы дегеніміз не? Ток көздерінің қандай түрлері бар? Ток күші, ток күшіні қандай әріппен белгілейміз? Ток күшінің өлшем бірлігі, формуласымен танысатын боласыздар. Al dayım bolsanızdır, onda sabahımızı bastayık. En birinci, elektr togı degenimiz ne? Elektr togı degenimiz, zaryatlanğan bölşeklerden rettelgen kozgalısı. Tömendegi surette bizde ötkizgiş körsetilgen. Osı ötkizgiştin uzunluğun biz L dep belgileyik. Bu yerde L degenimiz ötkizgiştin uzunluğu. Al endi osı ötkizgiştin kölden kıymasının audanı var ya. Ma bizde ötkizgiştin көлденең қимасының ауданы. Көлденең қимасының ауданын біз S әріппен белгілейміз. S дегеніміз бұл өткізгіштің көлденең қимасының ауданы. Ал мына өткізгіштің ішіндегі бөлшектер, олар электрондар. Яғни, электр тогы дегеніміз зарядталған бөлшектердің, яғни суретте қарайтын болсақ, бізде мына зарядталған бөлшектер, олар электрондар болып тұр, электрондар. Осындай зарядталған бөлшектер реттелген қозғалысқа түсетін болса, я, реттелген бағытталған қозғалысқа түсетін болса, онда электр тогы пайда болады. Яғни, бұл жерде суретте электр бөлшектері көрсетілген, олар реттелген бағытталған қозғалысқа түсіп отыр. Яғни, осы өткізгіш арқылы бізде ай ток өтіп жатыр. Яғни, токтың бағыты бізде былай қарай болып тұр. Сондай, электр тогы дегеніміз зарядталған бөлшектердің реттелген қозғалысын біз электр тогы деп айтамыз. Ал енді өткізгіште электр тогы пайда болу үшін қандай шарттар орындалу керек? Соған тоқталайық. Электр тогының пайда болу шарттары. Ең бірінші, өткізгіште еркін қозғала алатын зарядталған бөлшектердің болуы. Яғни, еркін электр зарядтары болу керек. Одан кейін осы еркін зарядтарды қозғалысқа келтіретін электр өрісі болу керек. Зарядтарды қозғалысқа келтіретін электр өрісінің болуы. Бұл екінші шарт. Ал келесі, бізде өткізгіш тұйықталған болу керек. Тұйық электр тізбегі болу керек. Осындай үш шарт орындалған кезде ғана бізде тізбекте электр тогы пайда болады. Енді электр тогын алу үшін бізде ток көздері қажет. Ток көздері дегеніміз не? Ток көздері дегеніміз энергияны қандай да бір түрін электр энергиясына айналдыратын құрылғылар. Яғни, кез келген энергияның түрін электр энергиясына айналдыратын құрылғыларды біз ток көздері деп айтамыз. Ал енді ток көздерінің қандай түрлері бар? Соған тоқталайық. Ең бірінші механикалық ток көзі. Механикалық ток көзі дегеніміз олар механикалық энергияны электр энергиясына айналдыратын ток көздері. Қозғалыс арқылы механикалық энергияны электр энергиясына айналдырады. Бұл механикалық ток көздері болып табылады. Механикалық ток көздеріне біз генераторларды немесе электрофор машиналарын мысал ретінде алуымызға болады. Ал енді келесі жылулық ток көздері бар. Жылулық ток көздері дегеніміз ол ішкі энергияны электр энергиясына айналдыратын ток көздері. Яғни мына суретке қарайтын болсаңыздар, бұл жерде егер де өткізгішті қыздырған болсақ, бұл жерде вольтметр жалғанып тұр. Вольтметрдің көрсеткіші өзгеріп жатыр. Яғни, ішкі энергия электр энергиясына айналып жатыр. Бұл бізде жылулық ток көздері. Ал келесі ток көздеріне біз жарықтық ток көздерін жатқызуымызға болады. Жарықтық ток көздері. Бұлар жарық энергиясын электр энергиясына айналдыратын ток көздері. Мысалға, күн батареяларын алуымызға болады. Яғни, бұлар жарық энергиясын электр энергиясына айналдыратын ток көздері. Ал келесі бізде химиялық ток көздері бар. Олар химиялық реакция нәтижесінде пайда болған энергияны электр энергиясына айналдыратын құрылғылар. Оларға біз батареяларды, аккумуляторларды жатқызуымызға болады. Яғни бұл бізде химиялық ток көздері. Химиялық реакция нәтижесіндегі ішкі энергияны электр энергиясына айналдырады. Жоғарыда айтылғанның барлығы ток көздерінің жалпы түрлері. Біз оларды механикалық ток көздеріне, жылулық ток көздеріне,
жарықтық ток көздеріне, химиялық ток көздеріне жатқызуымызға болады екен. Ал енді оқушылар, бүгінгі сіздермен танысатын физикалық шама электр қозғаушы күш. Электр қозғаушы күш дегеніміз бұл ток көзінің энергетикалық сипаттамасы болып табылады. Электр қозғаушы күш дегеніміз бұл тұйық тізбек бойымен электр зарядтарының орын ауыстыруында атқарылған бөгде күштердің жұмысы. Ал енді электр қозғаушы күштің формуласын жазатын болсақ, электр қозғаушы күшті біз эпсилон әрпімен белгілейміз. Яғни осы ережеге сәйкес біз формуласын жазатын болсақ, яғни тізбек бойымен электр зарядын тасымалдауда зарядты Q әрпімен белгілейміз. Осы зарядты тасымалдаудағы сыртқы күштердің, бөгде күштердің атқарған жұмысы. Жұмысты біз A әрпімен белгілейміз, A бөгде. Яғни өткізгіш бойымен зарядты тасымалдаудағы атқарылған бөгде күштердің жұмысын біз электр қозғаушы күш деп айтамыз. Электр қозғаушы күшті эпсилон әрпімен белгілейміз, оның өлшем бірлігі вольт. Бұл жерде A, B дегеніміз сыртқы күштердің немесе бөгде күштердің атқарған жұмысы. Ал Q дегеніміз ол заряд. Ал енді келесі танысатын шама ол бізде ток күші. Ток күші дегеніміз ол 1 секундта өткізгіштің көлденең қимасы арқылы өтетін заряд мөлшері. Мысалы, мынау бізде өткізгіш болатын болса, осы өткізгіштің көлденең қимасының ауданы S. Солай ғой. Ал өткізгіштің ұзындығын біз L деп алдық. Осы өткізгіштің көлденең қимасы арқылы 1 секундта өтетін зарядтың мөлшерін біз ток күші деп айтамыз. Ток күшін біз I әрпімен белгілейміз. I оның формуласы Q бөлінген T. Яғни зарядтың уақытқа қатынасы. Q дегеніміз ол бізде заряд, T дегеніміз ол уақыт. Немесе біз оны бірлік уақытта өткізгіштің көлденең қимасы арқылы өтетін заряд мөлшері деп айтуымызға да болады. Енді зарядтың өлшем бірлігі бізде кулон, ал уақыттың өлшем бірлігі секунд. Сондықтан да біз ток күшінің өлшем бірлігін кулон бөлінген секунд деп жазуымызға болады екен. Немесе ток күшін біз амперметр деген құрылғы көмегімен өлшейміз. Бұл бізде көрсетілген құрылғы амперметр болып табылады. Амперметрдің схемада белгіленуі келесідей. Амперметр тізбекке ток күші өлшенетін құрылғына тізбектей жалғанады. Яғни оқушылар, егер мына приборға қарайтын болсаңыздар, бұл жерде мына ортасында А деген жазу бар, е? Егер А деген жазу болатын болса, ол бізде амперметр деген құрылғы болып табылады. Амперметрдің сыртына мындай шкала жазылған, мына жерде сандар жазылған, е? Егер де біз ток күшін өлшейтін болсақ, ток күшін өлшеген кезде мына жердегі максимум мәнінен аспау керек. Егер де максимум мәнінен асып кететін болса, онда басқа бір приборды қолдануға болады. Ол бізде мультиметр деп аталады. Яғни төменде көрсетілген сурет ол бізде мультиметр. Осындай құрылғыны қолдану арқылы да біз тізбектегі ток күшін анықтауымызға болады екен. Оқушылар, амперметрді тұрақты ток тізбегіне қосқан кезде біз полярлықты ескеруіміз қажет. Яғни ток көзінің оң полюсінен шығатын, мысалы мынау бізде ток көзі, осы ток көзінің оң полюсінен шығатын сымды өткізгішті біз амперметрдің плюс полюсіне жалғауымыз қажет. Ал енді ток көзінің минус полюсінен шығатын сымды, бізде мынау минус полюс болып тұр, осы минус полюсінен былай шығатын сымды біз амперметрдің минус полюсіне жалғайтын боламыз. Түсінікті ғой, яғни амперметрді тізбекке жалған кезде біз полярлықты ескеруіміз қажет. Ток көзінің плюс полюсінен амперметрдің плюс полюсі жалғанады, ал ток көзінің теріс полюсі амперметрдің теріс полюсіне жалғанады деген. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз түсінікті болды деген ойдамын. Яғни қорытынды жасайтын болсақ, электр тогы дегеніміз зарядталған бөлшектердің реттелген қозғалысы. Ал электр тогы пайда болу үшін бізде мынандай төмендегідей шарттар орындалуы керек. Одан кейін біз ток көздерімен таныстық. Ток көздерінің механикалық ток көздері, жылулық ток көздері, жарықтық ток көздері, химиялық ток көздерімен танысып шықтық. Ток күші деген
физикалық шама мен электр қозғаушы күш деген физикалық шамалармен таныстық. Ток күшіміз I әрпімен белгіленді. I дегеніміз бұл ток күші. Ток күшінің формуласы I тең бізде Q бөлінген T болды. Оны амперметр деген құрылғымен өлшейміз. Амперметрдің схемада белгіленуі төмендегідей. Амперметрді біз былай жазамыз. Схемада былай жазамыз. Ал енді ток күшінің өлшем бірлігі ампер болғандықтан біз оны А деп жазамыз. Бұл ампер ток күшінің өлшем бірлігі болып табылады. Одан бөлек біз ток күшін өлшеген кезде басқа да еселік немесе үлестік бірліктерді пайдаланамыз. Мысалы миллиампер. Миллиампер дегеніміз бар. Милли деген ол 10-ның минус 3 дәрежесі ампер. Немесе микроампер деген бар. Микроампер. МК деген ол микро деп оқылады. 10-ның минус 6 дәрежесі амперге тең бұл. Немесе килоампер деген бар. Кило деген ол 10-ның 3 дәрежесі ампер. Яғни кило дегеніміз 10-ның 3 дәрежесіне тең болады. Милли 10-ның минус 3 дәрежесі. Яғни біз еселік және үлестік бірліктерді қолдануымызға болады екен. Назарларыңызға рахмет. Егер біздің сабағымыз түсінікті болатын болса, онда келесі сабақтарды жіберіп алмас үшін міндетті түрде каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.